Алтайдан Ақтеңізге дейін қазақтың арғы бабаларының ат тұяғы теген атырапты бабалар ізімен ғылыми экспедиция саралай. Жоба жетекшісі, саяхатының бәрінде салихалы іш жасап, әлем азаматы деп әйгіленген Сапар Ысқақов. Келешекке қадам кемел болу үшін, өткенді тану өзекті дейтін қағиданы қанжығаға байлаған 21-ші ғасыр жиһанкезі, дүниежүзінің 50-ден аса елінен аталарымыз қалдырған асыл мұраларды тапты. Тарыдай шашылған тарихтың маржандары бабалар ізімен бағдарламасында. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, Кореядағы Кенджу қаласынан қазба жұмыстары кезінде табылған алтын сапты семсердің қазақ жерінде жасалғаны қалай дәлелденді, түркі қағанаты Когуре патшалығына қандай көмек көрсеткен, қай қол жазбада Чосон халқымен ғұндар туған бауырлар деп жазылған. Әлем тапырық әлемде ықтимал қатерлерді ықтырудың бір амалы болса, ол ықпалдасу шығар. Бұл ретте Қазақстан мен Кореяның арысты ынтымақтастық орнатуға әлеуеті зор. Оның ең басты қозғаушы күші тарихи тамырластық. Екі халық ежелден бері етене байланыста болған екен. Осы ақпаратты ойға қондырған бабалар ізімен ғылыми экспедициясы кореялық тарихшылармен кездесіп жаңа мәліметтер жинады. Біздің заманымыздан 2200 жылдар уақытында Кореяның территориясында үлкен мемлекет пайда болды. Ол ескі Чосон деген ел. Ол мемлекет көп уақытқа шейін үлкен мемлекет болып тұрды. Бұл ел біздің бұрынғы бабаларымызбен өте жақын араласып тұрды. Олардан көмек алып тұрды. Чосон мемлекеті біздің дәуіріміздің басында үшке бөлінген. Қазіргі Кореяның солтүстік бөлігінде Когуре, оңтүстік батысында Пекче, ал оңтүстік шығысында Шилла аталатын мемлекеттер салтанат құрған. Кейінірек Кай аталатын 4-ші патшалық пайда болады. Ол Пекчеден бөлініп, оңтүстіктегі шағын ғана аумақты иемдене. Осы аталған бірлестіктердің барлығы ұлы даламен тығыз қарым-қатынаста болған екен. Оған алдымен ұсынар айғақ археологиялық ескерткіштер. Сақтардың өмір сүрген уақытындағы пайдаланған, қолданған әскери құралдар, киім кешектер, ат әбзелдері, жалпы сол сақ дәуіріндегі сақ мемлекетінің патшаларының өздерінің мәдениетінде қолданған жерлеу рәсімдері осы мемлекеттің жерінен табылған. Сақ дәуіріндегі рәсімдеу Кореяның Кёнджу қаласындағы Анапчи деп аталынатын қабірде бар. Ол толсо жерде Шилла мемлекет кейінен пайда болған, кейін орта ғасырда пайда болған мемлекет. Сол мемлекеттің патшалары қолданған екен. Ежелгі Шилла патшалығының астанасы болған Кёнджу қаласынан өткен ғасырдың 70-ші жылдарында алтынмен апталған бұйымдар табылған еді. Солардың ішінде Корея ғалымдарының ерекше назарын аударған зат алтын сапты семсер. Ол Шилла мемлекетінің 13-ші королі Мичудың қорғаны жанынан қазып алыныпты. Мұндай қару түрі Корея түбегінде бірінші рет кездескендіктен бірнеше жылдық зерттеуге негіз болды. Семсердің мәдени бастауы қай жер деген сауалға жауап іздеген мамандар біраз елді барлайды. Ақыр соңда Санкт-Петербургтегі Эрмитаж мұражайынан айғақ табады. Музейде айтулы семсерден айнымайтын тағы бір нұсқасы тұрған көрінеді. Ол жәдігер 1928 жылы Қазақстандағы Бурабай көлінің маңынан табылыпты. Осылайша Корея ғалымдары Шилла дәуіріне тиесілі семсер ұлы далада жасалған деп жаңалық ашады. Бұл қазақтың арғы бабаларының теңдессіз жетістіктері аспан асты елінен асып күллі Азияға таралғанына айғақ. Алтынды өндіру және де алтыннан ат әбзелдерін тағыну, патшаның басындағы киім, тәж сол біздің Қазақстандағы сақ дәуіріндегі ұқсас болып келеді қолданған бұйымдарға. Енді жалпы ғалымдар жақында осы 1-2 жыл бұрын Кёнхи университетінің ғалымдары, тарихшылары біздің
қорғандардан, біз мемлекеттегі табылған қорғандардан, осы Кенжу қаласындағы қорғандардан табылған бұйымдардың ұқсастықтығын дәлелдеп шықты. Жалпы бұл біздің мемлекеттің Орта Азиядан мәдени ықпалдың болғандығын айтады. Жібек жолы арқылы емес, тек қана былайынан мәдени ықпалдың көп болғандығын айтып отыр. Корей түбегіндегі Кинг Ван Чон, Чон Ма Чон, Сован Чон, Фаннандан Чон атаулы қорғандар қазақ даласындағы Есік, Тақсай, Бесоба, Қарашоқы секілді обалардың құтты көшірмесі іспетті. Оны екі ел ғалымдарының салыстырмалары дәлелдейді. Зерттеушілер көп жәдігерге көз жүгірте отырып, көп ұқсастық тапқан. Мәселен, Сақ ханзада саналатын алтын адамның бас киіміндегі құс бейнесі Шила дәуіріне тиесілі алтын тәждеде таңбаланыпты. Сондай-ақ қазан ошақ тәрізді тұрмыстық заттары мен сырға, салпыншақ, алқа сынды әшекей бұйымдары да бірдей үлгіде әдіптелген. Мұндай мәдени үндестік аңыр тастардан да анық байқалады. Мысалы, түркі қағанатының кезінде, мысалы, түркінің күлтегін тас жазулары. Біз осы Корей мемлекетінде де нышандарын табуға болады. Мысалы, біздің түрік қағанатында күлтегін астында, тастың астында таспақа. Білесіздер өздеріңіз, сол таспақада осы Корей хандарын сарайының алдында орнатылады. Және де бір үлкен бір жазу болса, ауылда сол жүгі орнатылған. Бұл Корей жалпы мынау фольклорларында да кездесе таспақа. Таспақаның тасқаға шалған сүретін Тхэхваган өзенінің жоғарғы ағысындағы Пангуде шатқалынан көруге болады. Шатқалдың өзі де таспақаның сауыттар іздес. Мұнда шамамен 300-ге тарта петроглиф бар екен. Хронологиясы жаңа тас дәуірінен басталып, қола дәуірімен аяқталады. Негізінен теңіз бен құрлық жануарлары көрініс тапқан. Солардың ішінде бұғы бейнесі көп кезіген. Ал бұғы образы Сақ қоғамының таңбасы ретінде танымал. Олардың ұғымында бұл жануар күнге табынумен тікелей байланысты. Соған қарағанда, сақтардың қонысы саналатын елеке сазы, шілікті, өкпеті сынды тарихи орындардың Кореядағы Пангуде шатқалымен қандай да бір қатынасы бар. Пангудегі тасқа салынған суреттер солтүстік Тунгус, Манчжурия халықтарынан келген салт дәстүр деп айтуға болады. Сол Кореяға тарады. Ал енді мынау Тунгус, Манчжурларды алатын болсақ, олардың да қатысы бар Сақ тайпаларына, түрік моңғолдарға. Сол кезінде бәріміздің тұқымымыз, шыққан жеріміз бір Алтайдан. Байырғы байланыстың айғағы тек Корей түбегінде ғана емес, Орталық Азия аймағында да кездеседі. 1965 жылы Өзбекстандағы Самарқанд қаласынан, яғни ежелгі Афрасияп шаһарының орнынан сарайдың қабырғасына салынған кескіндеме табылған еді. Фрескада бір топ шетелдік елші бейнеленген, оның екеуі Кугуру патшалығының дипломаттары. Ғалымдар осындай пайым жасап отыр. Ал суреттің салынған уақыты 640-660 жылдарға сәйкес келеді екен. Сол кезеңде Кугуру елі түркі қағанатымен әскери одақ құрыпты. Географиялық ауқымының шағындығына қарамастан, Шила мемлекеті патшалықтардың басын құрауды жоспарлаған. Таң империясымен күш біріктіріп, алып жерді алып жатқан Кугуруге қарсы соғыс ашқан. Міне сонда Кугуру көк түркілердің көмегіне жүгініпті. Кугуру Қытайдың әскери қуатына төтеп беру үшін біздің түркі қағанатымен әскери одақтастық құрады. Келісімге келіп, Шиллаға, мұжақтағы Қытай мемлекетіне қарсы соғысады. Осындай жалпы қазіргі оқулықтарында да жазылып жатыр. Шетелдіктерге таныстырылған Корей тарихы деген оқулықтар бар. Сол оқулықтарда да қазір осы мәліметтер жазылып дәлелденіп жатқандықтан оны ашып айтуымызға болады. Әскери одақ құрып, сенімді серіктестіктің белгісі. Сондықтан бұл оқиға ежелгі түркілер мен корейлердің ортақ тарихынан ой қозғауға негіз. Корей жазба деректерінің ішіндегі ең көнесі Сангуксаги. Бұл үш мемлекеттің атап айтқанда Кугуру, Пекче және Шилланың хроникалары деген мағынаны білдіреді. 12-ші ғасырда Корей патшасы Инжонның бұйыруымен сарай тарихшы Ким Бусик жазыпты.
осынау құнды құжаттың көгөре жылнамалар атылатын бөлімінде түркілер туралы мәліметтер кездесе. Ақпараттың алды 551 жылдан басталады. Сол уақытта түркілердің шағын қолы көгөре жеріне басып кіріпті. Корей тарихшылары түркілерді толик воль деп атаған. Біздің бабаларымыз бұл мемлекетте өмір сүрген сол дәуірдегі көгөре мемлекетіне бостандық үшін күрескендігіне, өз мемлекеттік сыртқы күшке қарсы тұруына көп қолдау көмектескен, көрсеткен. Өйткені сол кездегі жалпы мемлекеттердің қазіргі емес, қазіргі замандағыдай, ол кезде де әскери одақтастық болған. Сол одақтастықты бұзбауға уәдеге тұрған болатын. Енді қазіргі таңда қарап отырсаң, қазіргі әскери байланыс ол замандан бері дамып келе жатыр. Бумыңғаған бастаған бабаларымыз 552 жылы қабырғалы қағанат болып ірге көтергеннен кейін Корей мен Қытай арасындағы қақтығыстарға белсенді араласыпты. Әсіресе көгөре мемлекеті түркілердің қолдауына ынталы болған. Сүй, таң, династиялар тарапынан төнген қатерден қорғану үшін шығыс түркі қағанатымен дипломатиялық қарым-қатынасты берік ұстануға тырысқан. Бұл ат үстіндегі аталарымыздың өз аймақтарында адуынды болғанын айғақ. Сангуксаги жылнамасына көз жүгіртсеңіз, осындай жаңа деректер қылаң береді. Ол кезінде мынау көгөре мемлекеті мен түрік қағанатының арасында жақсы байланыс болып тұрды. Олар біріне бірі көмектесіп тұрды. Соғысқа дайындалу жағдайынан, экономика жағынан, саяси жағынан еді. Соның арқасында мынау Корея елі бірталай экономика жағынан, басқа жағынан да жоғарылады деп айтуға болады. Өйткені түрік қағанаты ол кезінде экономикасы дамыған елдің қатары жататын. 751 жылы қазіргі Тараз қаласынан 25 шақырым жерде атақты Талас Атлах шайқасы өткен. Ерегіске түскен екі тарап таң империясы мен араб халифаты болғанымен түркілер де бұл соғысқа белсенді қатысқан. Тіпті таң династиясының армиясын басқарған қолбасшыны да түркі деседі. Бұған дейінгі тарихи деректерде ұлты Корей деп көрсетілген генерал Гао Цзянжиді соңғы кездері Орталық Азияда дүниеге келген деп жүр. Сондай-ақ күллі Корей жұртына аты мәшһүр генерал Ондал да ұлы даланың тумасы деген болжам бар. Демек, ежелгі Корей мемлекеттерінде басқару корпусының құрамында түркі халықтарының өкілдері де болған. Осылайша қазақтың арғы бабалары Кореяның қалыптасып дамуына зор үлес қосқан. В этой битве долгое время не было понятно, кто победит. Исход битвы решился из-за того, что Карлуки, который в этом... Бұл шайқаста кім жеңетіні көп уақыт бойына белгісіз болды. Сол кезде Жетісуда өмір сүрген Карлуктар араб халифатына қолдау көрсетіп, Қытай әскеріне қарсы соққы береді. Қытайлар көп шығынға ұшырап, тас-талқан болып жеңіледі. Осылайша олар Қазақ даласына экспансиясын бірнеше ғасырға тоқтатады. Ал арабтар өздерінің мәдени ықпалын ғана тигіз алды. Сондықтан Атлах соғысының басты жеңімпазы Карлуктар. Но при этом из-за того, что битва была очень серьезной, фактически главными выигрышными людьми, которые победили в этой битве, это были Карлуки. Сақ дәуірінен сабақталып, түркі заманда түлеген қарым-қатынас дешті қыпшақ тұсында да жалғасын тапқан. Әсіресе Құбылай хан құрған Юань империясы кезінде дами түсіпті. Шыңғысханның ұрпақтарына Корей түбегінде кел ғасырдан аса уақыт бағынады. Сол кезде Моңғол мемлекетінде маңызды рөл атқарған түркі халықтарының бір шоғыры Корея жеріне келіп билік жүргізіпті. Ол кезеңнің де мәдени ықпалынан ақпар беретін археологиялық жәдігерлер бар көрінеді. Корей патшалығы кезінде Құбылай ханның әскері бірнеше рет шабуыл жасаған. Ал Құбылай ханның армиясын негізінен түркі тектес халықтар құрапты. Сондықтан түркілердің мәдени ықпалы басымырақ болды. Корейліктер далалықтардың жауынгерлік өнерін меңгерді және салт-дәстүрін сіңірді. Оның әсері әлі күнге дейін байқалады. Қос халықтың жақындығы тарих толқынындағы аралас құраластықтан да асып түседі. Қазақ пен Корейдің түбі бір деген түсінік бар. Екеуі де алты айлық топқа жатады. Лингвист ғалымдардың саралауынша, қазақ пен корей тілдерінде 300-ден астам сөз бір мағынаны білдіреді екен. Кореяның бастауында тұрған ежелгі Чосон патшалығының елордасы Асадал деп аталыпты. Бұл иероглифтен оқығанда оңайырақ болу үшін өзгеріске ұшыраған сөз. Бастапқыдағы нұсқасы Астала, ал мағыналық жағынан Астана ұғымын білдіреді. Яғни бұл сөздің қазақ пен корей тілдерінде айтылуы да мағынасы да бірдей.
жалпы екі тілде сөйлем құрылымы және дауыстылар үндестігімен жалғау ережелерде ұқсас. Жерінен, жер суаттарынан ұқсастықтар көруге болады. Мысалын айтатын болсақ, бәлкім біздің атабыларыз қойып кеткен бір жер суаттары әлде табылу мүмкін. Қазіргі корей тілінің әсерімен басқаша жазылуы байқалады. Өйткені, мысалы алатын болсақ, біздегі корей тілі жалпы өзі кейіннен орта ғасырда, 14-ші ғасырда пайда болған. Сейджон деген патшаның кезінде пайда болған, оған дейін Қытай иероглифін пайдаланған. Сондықтан бұл Қытай иероглифінен кейін корей иероглиф тіліне ауысқандықтан белгілі бір жер суаттарының дыбысталуы, өзгерістер болуы мүмкін. Тау деген сөзді алайық, мысалы бізде Шыңғыс тау дейміз, Ала тау дейміз, Қара тау дейміз, бізде таулардың аттары көп қой. Сонда мысалы корей тілінде де Халласан, Пектусан дейді. Сол сөздердің аяғындағы сан деген жалғау жұрнақ. Бұл біздің тау дегенмен бірдей келеді. Ет жақындыққа ендігі бір дәлел антропологиялық ұқсастық. 21-ші ғасырдың басында Конгук университетінің профессоры Гоги Сок қазақ пен корей халықтарының бас сүйегіне зерттеу жүргізу арқылы осы тұжырымды ойға қондырады. Ол корейліктерді бірнеше халықпен салыстыра отырып, ақыр соңында Қазақстанның орталық шығысында тұратын орта жүз қазақтарына өте ұқсас деген қорытынды жасапты. Осылайша корейлердің де алтын бесігі Алтай деген байлам шындық болып шыққандай. Корейцы в основном, среди них доминируют в основном корейлерді о гаплатобы басымдыққа ие бұл Корея түбегінде тұрып, күршегімен айналысқан халықтың гаплатобы. Сонымен қатар корейлерді С3-Д тобына жататын адамдарда кездеседі. Аталған екі топқа қазақтың кейбір рулары да жатады. Демек, біздердің туысқандық байланысымыз бар деген сөз. Определенных казахов. Также стоит отметить, что среди казахов есть и представители гаплогруппы О. Кореяның антикалық тарихы кітабында Чосон халқымен ғұндар туған бауырлар деп жазылады. Ғалымдардың генетикалық талдаулары да ежелгі корейлердің көшпенді ел болғанын көрсетіп отыр. Ал ат үстіндегі адамдардың өзгелерден белсендірек екені белгілі. Олар техникалық һәм технологиялық жаңалықтар ашып, әлемдік өркениетке зор үлес қосқан. Бүгінгі корей халқының көш ілгері көрінуі де содан болар. Ол тарихты танудың кемел келешекке керуен тартқызарына кепіл. Біз өзіміз осы бастан іздемесек өзіміздің тарихымызды қарастырмасақ, біз уақыттан ұтылуымыз мүмкін, көп нәрседен кеш қалуымыз мүмкін. Қазіргі дамып отырған Корея мемлекет, Жапон мемлекет, Қытай мемлекеттері өздерінің тарихтарына қарап, өздерінің мәдениетін дәріптеп көрсетіп отыр. Қазіргі таңда корей мәдениеті әлемде танымал, әрине бұның бір әсері өзінің тарихына қайта оралуы, тарихи жәдігерлерін табуы, көрсетуі. Біз де солай өз тарихи жәдігерлерімізді тауып, бабалар ізімен өзімізді, ұлт екенімізді, біздің қандай мемлекет болған, біздің жерімізде қандай қуатты мемлекеттер болған, қандай әдемі, біздің мақтанып айталатын, ауыстырып айталатын, маңдай алды беткүстар өзіміздің ұлтымыздың артықшылықтарын, қасиеттерін әрде дәріптеу керек деп ойлаймын. Қазақстандық ғалымдар түркінің тарихын түгендегенде көбіне көп Қытай жазбаларына көз жүгірді. Бабалар ізімі ғылыми экспедициясы Кореяға сапарында атаулы елдің де архивін ақтару керегін ақылға қондырды. Сонда жаңа пайымдар жасауға мүмкіндік туар. Сондықтан қазақ-корей ғалымдары бірлесіп зерттеу жұмыстарын жүргізу керек дейді. Керуен сапын бастаған Сапар Ысқақ. Корея мен Қазақстанның ынтымақтастығын ырысты етіп, сауда саттығындағы сандарға сапа беретінде осы тарихи тамырластық емес пе? Бізге жылына Кореядан көп археологтар келіп отырады. Олардың зерттейтіндері біздің тарихымыздың, мәдениетіміздің бір түбірінің бір екендігі. Соны тарихшылар да, археологтар да уже дәлелдеп отыр деп айтуға болады. Технология мың түрленіп дамыған сайын, біз кімбіз және қайда барамыз деген сан сауал сананы кернейді. Ал оларға жауапты өткеннің өзегін аршып және болашақтың бағдарын сезініп қана табу мүмкін. Демек, бабалар ізімен ғылыми экспедициясының арқалаған міндеті ұлы далада мәңгілік мемлекет орнатуды мақсат еткен халқымыз үшін аса маңызды. Керуен сапының келесі аялдамасы
Қытай Халық Республикасы.